шымылдық дегенімізде біз қазақтың ұғымына бір жаңа нәрсе басталады. Шымылдық ашылмай тоқтап тұрады, бізге бір құпия дүние. Бір әлемді бір әлемнің арасын бөліп тұратын, бір көп тұратын, жауып тұратын. Қазағымыздың бұрыннан кел жатқан пердесі. Келін бала атасына көрінбегенде, ол басына сәл салып, сәлімен бетін жауып жүреді. Тәртіп. Шымылдық ұлттық бұйым. Оның ашпалы және тұтас деген түрлері бар. Шымылдық жібек, атлас, ақсырап, торғын, торқадан тігіледі. Биіктігі 2 метрдей, ені 4,5 метрдей болады. Әсемдік үшін зер салынып, көз тимес үшін үкі тағылады. Бұрынғы уақытта бұл шымылдықпен айырлыс болмайды, рейінс жанжал болмайды, татулықпен өмірлер өткен. Әкелеріміз, шешелеріміз осылай деп айтады. Өзімізге келгелі шымылдық бетімізден қалмайды, күн өсінгі шейін жатқанымызда шымылдық құрып жатамыз. Балғындығы мен бағалы қасиетін сұлу да сырлы сезімін сыртқа шашау шығармаған қазақ қыздармен шымылдық егіз ұғым тәрізді. Себебі қазақ ғұрпында қадір қасиетке ие болған осы бұйым негізінен қыз келіншектерді тәрбиелеудің құралы саналған. Қазақ әйелдерінің бойына иман мен ізгілік ұялатқан шымылдықтың білгенге мән мағынасы терең. Қазақ тілінде шымылдықты мағыналайтын екі сөз бар. Бір-бір синоним ретінде перде және жаңағы шымылдық сөзі. Перде сөзі ол парсы тілінен ауысқан қазақ тіліне, шымылдық өзіміздің жаңағы төл сөзіміз. Бірақ екеуінің мақсаты бір, екеуі бірінің орнына бірі қолдана береді. Сондықтан осы бір нәрсенің арасы шекарасын бүркеп, жаңағы перделеп тұратын жаңағы затты, оны жаңағы матадан тігіп жасалатын затты жаңа сол шымылдық немесе перде деп атаймыз. Ал енді осыны бұл қандай ұғымға байланысты пайда болды? Ежелгі дәуірлерде ата-бабаларымыз бүкіл дүниені өзімдікі және өзгенікі, жат жұрттық және өзіміздің еліміздікі, өзіміздікі деп бөлген. Қыз бала ұзатылатын, қыз бала бұл жат жұрттық деп айтып жататын себебі де сол бөтен елге, басқа елге ұзатылады. Демек, мұны өзге мен өзімдікін арасын белгілі бір жаңағы шымылдықпенен оқшаулау керек, бөлу керек. Бұл енді біздің қазағымыздың өмірі келе жатқан дәстүрі ғой. Шымылдық жоқ үйде оны байша айтқанда кейбіреулер туыл үйіміз деп айтады. Енді мына ілгек кішкене қаттырақ болу үшін оны тоқимыз. Емін жарайсың, мына жібін қысқарақтау болсын, сонда ана ілгек тез ілінеді. Біздің ата-бабаларымыз осындай жаңағы 13 жасқа келген қызға жеке өзіне жаңа төсегі орнын бөліп, қазақ үйдің ішінде өзінің жаңағы өзіне жеке арнап шымылдық тартқан. Мынау шымылдық біздің әжелерімізден қалған бір сондай бір әдемі шымылдық. Осы шымылдықтың астына қосағарды іліп, осыны бүгін сенің төсегіңді бөлеміз. Шымылдықтың қыз ғұмырында алғаш тұтылар сәті қыздың мүшел жасына толған күніне сәйкес келеді. Тарихқа көз жүгіртсек, үйдің оң жағынан орын бөлініп, қызды төсегімен, өзіне тиесілі бар мүлкімен оңашалаған. Осы кезде төсекте бір күй тұтылған перде жасау шымылдық деп аталып, қыз тұрмысқа шыққан кезде қайын жұртына дейін көлігелеп баруға қолданылған. Кейбір жаңа зерттеулерде сол қыз баланың сол шымылдықтың артындағы төсегін көшеге деп айтады дейді. Меніңше сол шымылдықты сол қыз баланың шымылдығын көшеге деп атаған болу керек. Өйткені мына түркі халықтарының кейбірінде, мысалы Алтайдағы түркі халықтарында сол қыз баланың шымылдығын көшеге деп атайды. Бұл сөздің ұқсастығын түбірлесе екенін көруге болады. Меніңше сол
көсегеле сол қыз баланы сол шымылдық атаған болу керек. Сонда жан көсегесі көгерді дегенде сол шымылды, сол қорғанысы жақсы болып, оның жаңағы өсуі, жетілуі, дамуы сол жақсы болсын деген мағынаны білдірген болу керек. Ертеректе қыз бала ауыл арасына қатынаған кездерде де қыздың мінген көлігі шымылдықпен қалқаланған. Бұл қыз баланың бейнесін, жүзін жат жұрттан қорғап қана қоймай, оның жанарын нәпсі тудыратын жаман қасиеттерден аулақ ұстауға ықпал еткен. Қыз баланы ол ертең ұрпақты жалғастыратын, дәулетті жалғастыратын, адамзатты жалғастыратын болғандықтан оның жаңа қорғау үшін өте көп мән берілген. Өйткені оны сақтау керек. Осындай жаңа адамның кесірлі көзінен, кесірлі сөзінен, кесірлі рухтардың әсерінен, олардың тиюінен бәрінен сақтау керек. Қазақтың дәстүрі бойынша қызға құда түсіп сырға салып кеткеннен кейін күйеу жігіт өз достарымен орнын келеді. Сол кезде қыз бен жігітті оңаша кездестіру мақсатымен жеке үй тігіліп, шымылдық тұтылады. Болашақ күйеу баламен осы қыздың екеуінің ақырындап жаңағы бір-бірімен танысып, ақырындап бір-бірімен жаңағы сырласып, сондай бір ерекше бір кеңістік жасаған ол жаңағы отау шымылдықтың ішінде болған. Шымылдық ашар, шаш сипар, қол ұстатар деген сияқты толып жатқан осындай ырым-салттардың барлығы да осы шымылдықтың ар жағы мен бер жағында өткізіліп жатылатын осындай бір әдет ғұрыптар. Мұның енді өзінің бір толып жатқан іс-әрекеттері көп. Бұл жерде бұған қатысушы қыздың жеңгелері, сол ауылдың қыздары, жас келіншектері барлығы да бұл церемонияға қатысып, үлкен бір той торалғымен, жол жоралғымен атқарылып жататын іс-әрекеттер. Бір толарсақ бір тобыл, санда болар жар-жар, қырық кісінің ақылы, қанда болар жар-жар. Әкем ау деп жылама, байғыз қыздар жар-жар, әкем үшін қайнатан, сонда болар жар-жар. Есік алды қара су, майдан болсын жар-жарам. Ашысынды көрелді, айнам болсын жар-жарам. Қайнатасы бар дейді, болсын қазақ жар-жарам. Айналайын әкемдей, қайдан болсын жар-жарам. Бір толарсақ бір тобыл, санда болар жар-жар. Сырық кісінің ақылы, қанда болар жар-жар. Қыз ғұмырындағы ең ауыр сәт өз туған шаңырағын тастап, бөтен елге келін болып ұзатылар сәті. Қыз санасы, қандай жердің келіні болам, бағым болама, осы қадамым сорым болама деген ойлармен шырмалып, бір жағы туған шаңырағын қимайтын кезде осы тұс. Бұл кезде де ардан шымылдық тартылған. Бұрындар жас отбасының отауына тартылатын шымылдықтар қыз жасауымен бірге әкелінетін болған. Жеңгелер мен келінді әкетуге келген жігіттің жақындарынан құралған салтанатты көш қыздың қайын жұртының ауылына бет алады. Қыз ұзатылып күйеудің өзінің ұзатылған жұртына келгеннен кейінгі шымылдық бұл сол жаққа тігіледі, үйдің сол жағына тігіледі. Енесі мен екеуінің арасындағы сыйластығы өте бір терең болған жағдайда жаңағы енесі шымылдықты жаңағы жастардың төсегін оң жаққа қойып, сол шымылдығын жаңағы оң жаққа байлағаны сол жаңағы келініне деген енесінің бір сондай бір жылы ілтипаты. Қызымдаймын, өзіңді қызымдай көрдім деп айтқан, оны былай сөзбен айтпаса да соның жаңағы ымын білдірген.
жаңа отау көтерген қыз бен жігіттің ақ некелі алғашқы түнінің куәгері де жас шаңырақтың жеке кеңістігі де осы шымылдық болмақ. Өзінің женгелері жаңағы шымылдықты байлайды. Ол женгелерді жаңағы шымылдық тартқан үшін жаңағы байлауырымы бар. Ол жаңағы күйеу баланың өзінің туған женгелеріне беретін ырымы. Халқымыз жақсылыққа тігілетін шымылдықтың безендірілуіне үлкен мән берген. Ұлттың таным түйсігі мен наным сенімі осы бұйымды әсемдеуде де көрініс береді. Қазақтың қол өнерінің бүкіл ағымдарының барлығы осы шымылдықтың бетінде тұр. Бұның жаңағы ішінде құрақтың неше түрлі құрақтың түрлері бар. Бұл құрақ қазақ халқында жалпы құрақты бастары құралсын, бастары біріксін, көбейсін деп. Құрақ өзі бітіп ақырында-бақырында өсе берсеңіз, біреу, екеу, үшеу, төртеу боп құрақ өне береді. Мынандай тастап жасалған жерлі бар. Мына көз тимесін осы шаңыраққа, осы жаңағы келінімізге, осы жас жанұяға деп, көз тимесін тілден сөзден таза болсын деп. Ішінде оюлары да бар. Сонан кейін мынау шашақтары бар, қарап отырсаңыз. Мынау шашақтары. Бұл шашақтар жаңағы жыннан перден алыстайды дейді. Бұл жерге шашақты тағамыз, үкіде тағамыз, өте әдемі сондай. Жалпы шымылдық көршілес, түркі тілдес халықтарға ортақ бұйым. Оның шығу тарихы туралы әр түрлі пікірлер бар. Көптеген ғалымдар шымылдықтың пайда болу тарихын мыңдаған жылдармен байланыстырады. Мұның тарихы өте терең, ежелгі түркілік дәуірден бастап бар екендігіне қазір ғалымдар көз жеткізіп отыр. Себебі бұл қазақтан басқа бірқатар қыпшақ тілдес халықтарда, оның ішінде қарақалпақтарда, қырғыздарда, ноғайларда сақталған. Сондай-ақ мұның кейбір белгілері Әзірбайжан түрік халықтарында да сақталған. Соған қарағанда бұл көне ежелгі сол көктүріктер заманында, тіпті одан бұрынғы заманда да пайда болған бір әдемі салт. Әзірбайжан түріктерде бұндайдың перденің орнына орамалды тартып, бетін бүркеп алу, көрсетпеу. Болмаса мынау кейін исламның кіруіне байланысты бетіне әлгідей қарада матадан перде жамылып алып жүру сияқты. Ал енді қазақ пен қырғыздың қарақалпақтың шымылдық құруындағы дәстүрлері өте ұқсас. Бұл көп ажырай қоймаған, ежелгі түркілік белгілерін көбірек сақтаған. Шымылдықтың арғы жағында иба, инабат, арождан, мөлдір махаббат, бәктік пен парасат сияқты игі де ізгі дүниелер тұнып тұрған. Ақсақалды әкеге, ардақты анаға, ақ некелі жарға, тіпті ұлағатты ұрпаққа деген әйел адамның адалдығы осы кәделі бұйым кепіл болғандай көрінеді. Болып бір жеткен тәбәрік бұрынғылардан, кепілдік болған арына бұрымдылардың, дүлей бір сезім билейді қазақтың бойын, ашылған кезде ақшанқан шымылдық алдан. Сырыңды сенің таптым мен, адалдық, ардан, бабамның қанынан, ибадан, анамнан дарыған. Бағамды менің асырып, басымды ғазиз, тозақи түннен қорғаған қараңғы таңнан. Көңілсіз күйін, қуанышын жаңа отаудың, жасұратығын айрықша дара жасау бұл. Сезінер едің нелер бір кереметтерді, қарамасаң сен салтың мен санаңа салғырт. Естер едің торғынның судырындара, жанды тербетер шолпының сыңғырындара, сезінер едің ұйқыңды мың күн ұрлаған, тәтті бір күйді тумысы тылсымы дара. Ақ келіндерін қарсылап, ақ шымылдықпен айқара тұтып, артынан жақсылық күткен, аналар жүрер, аяулы тілегін айтып, балаларына бабалар тәмсілін жүктеп.
шымылдық сенің таусайын сырыңды қайдан, тәбәрік болып жеткенсің бұрынғылардан. Ажыратқан сенің арасын жалғаным менен мәңгілігімнің және де ғұмырлығымның. Амандық болса, кепілін кірпияздықтың келініме тұтып, мен дағы ырымғылар шымылдық.